45 жылдық кездесуге шақыру. 1969-1979 жылдары 5-ші, 8-ші, 9 мектептерде білім алған сыныптастар, түлектер. Бағалай білген ұстаздар. Сіздерді мектеп бітіргенімізге 45 жыл толуына байланысты 13 сәуір 2024 жылы сағат 10.00-де РТС Талпын МФ Бекнұр мейрамханасында кездесуге шақырамыз. Келіңіздер, думанды тойдың куәсі болыңыздар.